Украина президенті Петр Порошенко әскери резервтегі азаматтардың бір бөлігін соғысқа дайындықтан өтуге шақырды. Мұндай шешім Ресеймен арадағы шиеленіс күшейген шақта қабылданып отыр. Порошенконың сөзінше мемлекет қауіп кетутеп беру үшін өзінің қорғанысын нығайтуы керек. Бұған дейін ресми Киев Ресейді елдің Азов теңізіндегі порттарын блокадаға алды деп айыптап, Германия мен батыстық одақтастарынан Қара теңізге кеме жіберуді сұрағанды. Алайда Кремль Украина лидерінің бұл сөзін сандырақ деп сипаттап, оны жанжал отын өршітуге бағытталған мәлімдеме деп атап өтті. Айта кетейін, екі мемлекет арасындағы дау қарашаның 25-сінде Ресей шекаралары Украинаның үш кемесін атқылап, олардың экипажын қамағаннан кейін тіпті күшейді. Алайда Мәскеуге сенсек, украиналық катерлер Ресейдің судағы территориясына заңсыз кіргесін тұтқындалды. Ал Порошенко мұны жоққа шығарып, елде 30 күндік соғыс жағдайын жариялап отыр.